Мақтаралдағы 19 мектеп дәстүрлі оқу түріне қайта оралды. Білім ошағына оқушылар бетперделік режимде кіргізіліп, арнайы құралмен дене қызулары өлшенуде. Жалпы Мақтарал ауданындағы карантиндік талаптар сақталып жатырма. Бұл туралы келесі бейне материалдан білейік. Мақтарал аудандық білім бөлімінің тарапынан 19 мектепке тегін маскалар таратылуда. Оған қоса мектепке кіреберісте оқушылардың дене қызуын өлшенеді. Сонымен қатар білім ордаларының дәліздеріне антисептикалық құралдар да орнатылған. Карантиндік режимді сақтай отырып, жалпы оқушылардың бірінші сыныптарда 70 сынып кезекші сыныптар жұмыс жасап атыр, сабақ оқытылып атыр. Ал енді екінші сыныпта 23 сынып кезекші сыныбымыз 304 оқушымыз білім алып жатыр. Үшінші сыныпта жалпы 15 сынып кезекші сынып жұмыс жасап жатыр. 204 оқушы. Төртінші сыныпта жалпы 15 кезекші сынып 180 оқушы білім алып жатыр. Пандемияға қарсы, коронавируске қарсы 2019-2020 оқу жылының 4-ші тоқсанында жаңа 2020-2021 оқу жылының 1-ші тоқсанында қашықтан оқыттық барлық оқушыларды. Ал мына 2-ші тоқсаннан бастап бастауыш сыныптарды кәдімгі дәстүрлі сабаққа өткіздік. Барлық келген оқушылардың ата-аналардың өтініші бойынша оқытып жатырмыз. Бүгінгі таңда Абылай хан атындағы жалпы орта мектебіндегі бастауыш сынып оқушылары 348-ді құрайды. Соның ішінде 313-і 27 топқа бөлініп, дәстүрлі түрде оқып жатыр. Ал 35 оқушы ата-аналардың өтініші бойынша онлайн түрде үйде білім алуда. Біз мектепке келгенімізге өте қуаныштымыз. Ұстаздарымызды сағындық. Мектебімізді сағындық. Біз өте мектепке келгенімізге қуаныштымыз. Біз мектепте ережелерді сақтап жүрміз. Мақтарал ауданында 56 мектеп бар. Онда жалпы саны 28337 оқушы білім алуда. Аталмыш 19 мектепте 9582 оқушы болса, қазіргі таңда оның 1668-і онлайн түрде білім алуда. Гүлмира Қошаева, Рысбек Асанұлы, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.